2024 жылы өңірлерді дамытуға 7 триллион теңге бөлінген, бұл туралы Сенат төрағасы айтты. Бұл қаражат ауыл ішіндегі инфрақұрылымды дамытуға, әлеуметтік нысандарды салуға, тағы да басқа мақсаттарға жұмсалмақ. Ауыл ел бесігі бағдарламасы аясында 200 миллиард теңге де бөлінген. Ауыл аманаты бағдарламасы аясында да шағын несиелер беріледі. Енді мал сатып алып өсіру үшін, кәсіпкерлік жасау үшін микрокредиттер беріледі. Немесе үйлердің қасындағы қосалқы шаруашылықты дамыту үшін микрокредиттер беріледі. Немесе ауылдың ішінде бір енді шағын кәсіпкерлікті дамытамын деген бір ниеттер болса, соған несие беріледі. Жалпы енді бұл 100 миллиард деген енді ол көп емес шығар. Енді ары қарай республикалық бюджеттің мүмкіндігі болса, бұл қаражаттар көбейетіні анық.